32 бас, породасы симментал, швиц, буаз құнажындар бар. Сүтті порода, бұйыртса, 2 айда туады дейді. Құнажындар бұқамен емес, шетелден арнайы әкелінген асыл тұқымды бұқалардың ұрықтарымен ұрықтандырылған. Бағасы жаппайға 1 миллион 800 мың теңге деп тұр. Саудасы бар. Жақсылап түсіріп береміз дейді бағасын. Алматы облысы, Талғар қаласында тұр. Байланыс телефоны 8 701 441 55 44. Қажет болса, осы номерге хабарласыңыздар. Арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Өздеріңіздің төрт түлік малдарыңызды сатуға жарнама салғыларыңыз келсе, мына телефонға хабарласыңыздар: 8 702 910 07 05.